Білім ордаларындағы жатақханалар кімдерге беріліп жатыр? Студенттерге арналған бөлмелерде студенттер тұрып жатыр ма? Осы мақсатта Жетісу адалдық алаңы жобалық кеңесінің мамандары Нұр Отан партиясы қоғамдық белсенділермен бірігіп рейд өткізді. Облыс орталығындағы бірнеше білім беру мекемелерін аралап көрді. Келесі бейне материалдан көрейік. Талдықорған қалалық медициналық колледжінде мыңнан аса студент оқиды. Оқу жылының басынан 150 адам жатақанаға тұруға өтініш қалдырған. Бірақ барлығына бірдей берілмеді. Себебі жатақана тек 85 орынға шақталған. Комиссия мүшелері тексеріс барысында бөлмелердің кімдерге берілетін жайлы нақты ақпарат ала алмады. Ал білім беру мекемесінің мамандары барлығы заңды түрде берілді деп отыр. Жатақана беру колледж директорының бекітілген құжаттамасы ережесі бойынша документтерді қабылдаймыз. Жатақханаға тұратын өтінім беріледі, одан кейін жеке куәлігінің көшірмесі. Комиссия мүшелері жатақханаға орналастыру үшін мемлекеттік стандарттарға сай болуын қадағалап жүр. Жиналатын құжаттар тізімі жатақхана берілу мерзімі мен берілмеу себептері бар құжаттар болуы шарт. Талдықорған политехникалық колледжінде бұл талаптар толығымен сақталған екен. Жатақханаға мұқтаж білім алушы білім беру ұйымының басшысына белгіленген нысанда өтініш білдіреді. Білім беру ұйымының басшысы осы нысанды өтінішті жауапты маманға жүктейді. Және жауапты маман белгіленген нысанда жолдаманы беріп, белгіленген тәртіптегі құжаттар тізбесін сұрайды. Осы құжаттарды уақытында жинаған білім алушыға 10 жұмыс күн ішінде жатақхана орны беріледі. Білім шаңырақтарының студенттерге арналған жатақханаларының жаңағындай қалай ол беріліп жатыр, қандай тәртіппен бұл мемлекеттік қызмет стандарты болғандықтан оның ережелері сақталып жатыр ма, оның талаптары орындалып жатыр ма, содан кейін студенттердің бүгінгі тұрмыс тіршілігі қандай, оларға мынау үкімет тарапынан бөліп жатқан қаражат есебінен бүкіл жағдай жасалып жатыр ма, жасалып жатқан жоқ па, соған мониторинг жүргізіп жатырмыз. Рейд жұмыстары 42 айының соңына дейін жалғасады. Жетісу адалдық алаңы жобасы арқылы өңірдегі барлық білім беру мекемелері тексерілетін болады. Бұл тексеріс жұмыстары ең алдымен жемқорлықтың жолын кеспек, дейді мамандар. Айым Сансыбаева, Айнұр Мейірханова, Жетісу арнасы.